құны елу миллион теңгеден асатын автокөлігі барларға салынатын салық көлемі ұлғаймақ сонымен қатар жеке ұшағымен яхтасы бар азаматтарға салынатын көлік салығын көбейту керек ұлттық экономика министрінің орынбасары азамат әмірин сенатта өткен дөңгелек үстелде осылай деді оның сөзінше қымбат мүлік иелері қазір бюджетке небәрі он үш теңге ғана төлеп келеді сондықтан дайындалып жатқан жаңа салық кодексінде осындай олқылықтарды болдырмау керек жобада түсімдерді көбейту үшін жүктемені анағұрлым жоғары кірісі сал көшіру және табыс деңгейі жоғары салық төлеушілерден түсетін кірісті күшейту сондай ақ кодексті халықаралық практика нормаларына сәйкес келтіру жолдары қарастырылып отыр